Павлодар қаласынан Астанаға шығатын ескі көпір қарс айрылуы мүмкін деген әлеуметтік желідегі ақпарат жұртшылықты біраз дүрліктірді. Автодорога Кызылорда-Павлодар, 1382 километр. Мост через реку Иртыш отошел. Бұл бейне кадрларды жол сапасына жауапты мекеме қызметкерлер түсірген, онда көпірдің темір жақтаулары жігінен ажырап, бұрынғы қалбынан тайғаны анық көрінеді. Бірақ өткелдің табаны мен тіреуі негізгі тұтас қалбында ақау жоқ, дейді мамандар. В результате обследования выявлено. Нысанды тексеруге қауіпсіздік мақсатында орнатылған қапталдағы жақтауындағы жарықшақтың пайда болуы себеп болды. Деформация деген болады, және қат суықтың да әсері болған. Бұдан көліктің қозғалысына ешқандай қауіп жоқ. Бұл көпір 1962 жылы салынған, осыдан 5 жыл бұрын ауыр жүк көліктерінің жүруіне тыйым салынды. Ал келер жылы жаңа көпір құрылысы басталады. Жоба дайын, тіпті конкурс өткізіліп, бас мердігер анықталды.